Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir. Her bir maman özün ömürge tərbiyeli üçün ol en alğaşkı kadamın mektepten bastarı anıq. Sol siyaqtı, her bir üyde turguzu ol ırgetasının mıqtılığına baylanıstı. Al endi biz sizlerge Qazaq Bilsin bağdarlamasının alğaşkı sanda üyde kalay dürüst ornalastıru kerek, kay jerge ornıqtı bolğanı dürüst. Ас үйіміз, қонақ үйіміз қай жағында болғаны тиімді. Міне соны сіздерге нақты көрсетуге тырысамыз. Ал оны бізге түсіндіріп беретін белгілі сәулетші осы істің нағыз маманы. Енді міне, біздің осы жердегі үйдің иесі мен жердің иесі, яғни сәулетші ақылдасу үстінде көрейік. Ассалому алейкум. Уа алейкум ассалам. Ассалому алейкум. Қалдарыңыз қалай? Қадір мен телекөрермендер, міне біздің осы жердің иесі Айдын деген ағамыз, ал Әнуар деген сәулетшіміз. Енді біз дәл осы жерде үйді қалай дұрыс орналастыру керек, соны талқылаймыз. Сол емес, бағай, өзіңіздің жоспарыңыз қандай енді? Мен осы жерде жер алып едім, 6 сотық жер алып едім. Енді Алла бұйырса соған үй салсам деген ниетім бар еді. Үй салсам деген ниетіңіз бар, бірақ қалай, қай жерге салсам деген сұрақ бар ғой. О, сұрақ бар, иә, иә. Сондықтан барлығы жаңа құрылыс талаптарына сай болу үшін қай жерде не тұру, неше бөлме, үйдің өлшемі, барлығын толық пысықтап алу үшін арнайы мамандардың жаңа көмегіне жүгінсем деп едім. Сол үшін сәулетші жігітті шақырып едім. Бұл менің қасымда тұрған осы архитектура саласын, сәулет өнерін жақсы меңгерген, осымен шұғылданатын арнайы маман Әнуар деген азамат. Аға, енді бізге түсіндірсеңіз, енді жалғыз мен емес, Айдын бауырымыз емес, бүткіл әрбір отбасының бір көкейіндегі сұрақ, үйді баспананы қай жерге тұрғызсам екен, қай жерге ыңғайлы болады, үйдің мына бұрышы, жердің мына бұрышы деген сияқты. Енді сіз нақтысын, ыңғайлысын көрсетсеңіз. Біз көшеден кірген кезде қонақтар болсын, өзіңіз болсын, келген кезде бірінші сіздің көзіңізге үлкен үй, кәдімгі жаңағындай сіздің моншаңыз емес, туалетіңіз емес, көзге бірден үлкен үй түсу керек. Амал болса, жаңағы монша дейміз, туалет дейміз, сарай дейміз, соны үлкен үйдің артына жасыруға тырысуыңыз керек. Сонда мындай алдан қарағанда көрініс әдемі шығу керек. Мысалы, былай кірдіңіз, мынау көше ғой, кірдіңіз. Бірінші үлкен үй мөлшермен осында тұрған дұрыс. Біз тұрған жердің жалпы көлемі 5-6 сота. Көше жер телімінің солтүстік жағында орналасқандықтан да қақпа сол жағына салынған. Ал қақпаның жалпы кеңдігі 5, кішкене есігінің өлшемі 1 метр. Белгіленген осы жер өлшемінің оңтүстік шығыс жағына жоспардағы үйімізді орналастырамыз. Ескере кететін бір нәрсе, үй салған кезде нормаларға қарау керек. Өзі Қазақстанның нормалары бар ғой. Үй салу барысында сақталуға тиіс қағиданың бірі, салынатын үй мен қоршаудың арасы 3 метрден кем болмауы керек. Бұл жаңадан енгізілген қағида талабы. Арғы көршіде сонда. Сонда екі арғы үй мен бергі үйдің ортасы 6 метр болып тұр. Ол не үшін? Жаңағы пожар, жаңағы өрт сөндіретін машина кіруге, сол үшін жаңағы қыстың күні қар бір-бірінің заборынан асып түспеуге, жаңбыр суы түспеуге деген сияқты барлық нелер қарастырылған ол жерде. Сол енді сенің жеріңе келетін болсақ, міне мынау көшең болды, былай кірдік. Енді мөлшермен мына жақтан бір так 6 метр жер алу керек та, мөлшермен үйіңді мында салу керек үлкен үйді. Кірген адам былай үлкен үй көрінді көзіне, сосын қақпаңды мөлшермен мына жерге қою керек. Кірдің, машинаны былай қойдың. Апта тұрағың сенің осында болу керек, те мөлшермен. Кірген бетте оң жағында? Иә. Көлік тұрақ болады. Иә, көлік тұрағың болады. 2-3 көлікке осындай тұрақ болу керек. Сосын былай кеттік. Үйдің негізгі кіретін есігі алдында болады. Сосын амал болса үйге тағы қосымша артынан есік салу керек. Қосымша есік болу керек артынан. Сол қосымша есікке ыңғайлап жаңағы моншаң бар, тағы арғатай сарайың бар, солар сала беруге болады. Мысалы, келген қонағың мына есіктен кірді, сенің ар жағындағы затты көрмеді, ол қонақ үй өзі жаңағы қонақ бөлмесіне отырды. Сенің үйіндегілер мысалы жаңағы арт жағындағы есіктен шығып
жаңағы баняңа не қылды жаңағы енді болады ғой қазақ болған кейін ішіндегі тірліктерді тірліктерді үлкен естен кірмей қосымша естен арт жағына ар жағына істей береді енді қадірмен телекөрермендер көп адамның қателесетін бір тұсы осы ас бөлме қай жағында болу керек қонақ бөлме қай жағында болу керек енді қонақтар келіп жатқан кезде бір ыңғайсыз болмау үшін ас үй мен қонақ үйдің арасында шапқылап жүрмеу үшін ыңғайлы салыну керек барлығы жоспарға сай болу керек ал енді оның дұрыс болуы үшін міне Әнуар бауырымыздың кеңесіне құлақ түрейік. Мұқият болыңыздар. Бұл сіздер үшін өте қажетті әрі маңызды сұрақ болмақ. Бұл жерде енді күннің шығуымен батысын қарау керек та. Мына ас үй дейміз ғой. Әйел адамдардың енді 80% уақыты ас үйде өтеді. Сол үшін ол кісілерге кішкене күн түскені дұрыс, күн көбірек түскені дұрыс. Тағы да балалардың көп ойнайтын жері жаңағы зал. Оған да көп күн түскені дұрыс. Сол кезде орналастырған кезде жаңағы ас үй мен залды күн шығатын жағына, күн көп түсетін жағына орналастыру керек. Ал жатын бөлмелерге оларға онша күннің көп керегі жоқ. Ал олай болса, үйдің ішкі бөлмелерінің орналасуын сызбамен сызып көрсетейік. Үйдің жалпы өлшемі 12.5 метр, яғни 14 шаршы метр. Есік батыс тұста орналасқан. Есіктен кіргенде оң жақтағы ас бөлме. Оның көлемі 14 шаршы метр. Одан кейінгі оң жақтағы қонақ бөлме. Ол 24 шаршы метр. Екеуінің терезелері үнемі күн түсетін оңтүстік жаққа қараған. Ал жатын бөлмелер үшеу. Олар үйдің теріскей жағынан ыңғайланған. Біреуі 15, қалған екеуі 12 шаршы метрден. Дәліздің тірелген жерінде жуынатын бөлме бар. Ол 4 шаршы метрді ғана алып жатыр. Көшеден кірдік, оң жағында ас үй. Ас үйге күнде түсіп тұр, әрі ол біздің кіретін қақпамызға да көрініп тұр. Мысалы, мына жақтан кім келе жатыр, бәрін терезеден былай көруге де жақсы. Енді залға ас үйді жақын орналастырудағы себеп, қонақтар келген кезде тамақ тасуға, сондай ыңғайлы жағын бәрін қарастыру керек. Спальниларды үйдің арт жағына қаратай жіберу керек. Тағы бір мәселені ескере кеткен дұрыс бұнда. Санузелді анда да мында да сала беруге болмайды. Мында жаңағы канализация деген бар. Септікке турба жүргізу керек канализация. Сонда соның су баратын, жаңағы лас сулардың шығатын құбырлары бір ыңғайлы болу керек. Анда да мында да үйдің астында турба жүргізе бермеуге тырысу керек. Осы жағында ойлап кету керек. Жарылса, бір жағдай болса, оның бәрін талқандап жүрмейді. Иә, бәрін талқандамай, тек ыңғайлы жағына бір сызықтың бойына түсірген дұрыс болады. Жақсы. Енді осы бір кезде қоса кету керек сияқты. Көп адам мысалы біліп жатамыз, екі ауыз үй дейміз ғой. Времянка деп қоямыз. Времянка. Екі ауыз үйді күз жақындап қалды. Бірінші осыны тұрғызып алайын, асықпай үлкен үйімді сосын салам дейді. Осы кей жағдайда саламай қап жатады. Сондықтан да бірден бастап кету керек па? Әлде жаңа времянканы салып алған дұрыс па шынымен де? Енді времянка деген қазақша айтқанда уақытша тұратын үй ғой. Иә. Бізде ол көбейіп кетті, дұрыс айтасыз. Басқа ұлтқа қарасаңыз, олар временкіде жаңа уақытша үйде тұрып жатқан жоқ. Біздің өзіміздің қазақтар тұрып жатыр. Иә. Мен бұған тегі мүлдем қарсымын. Ақшаңыз жетпей ма? Пока қазірше жаңағы планын сызғызып, жаңағы генеральный план дейді ғой, генплан дейді. Жалпы схемасын сыздырып қойыңыз да, үлкен үйді бірден бастаңыз. Биыл шамаңыз келмесе, іргетасын қалаңыз. Келесі жылы қабырғасын көтеріңіз. Үшінші жылы төбесін жауып, бір екі бөлмесіне кіріп алсаңыз сол үлкен үйдің. Сол сізге жетеді. Сосын сол төрт қабырғасы тұрған екі бөлмесінде тұрып жатсыз. Сол жерде тұрып ақырын шетінен бітіре бересіз. Шетінен қалған бөлмелерін бітіре бересіз. Ана барақшаңызды жаңағы временкіге жібересіз да, сосын мына үлкен үй салам дегенше 10 жыл 15 жылыңыз кетіп қалады. Сонымен сол да қаласыз. Мен оған мүлдем қай қазаққа болса да айтарым, временкіге жоламаңдар. Бірден үлкен үйді бастаңыз. Бисмилла деп үлкен үйді ұру керек болды. Бастау керек болды. Жақсы. Енді Айдын бауырым, қалай сізге бәрі түсінікті болды ма? Түсінікті болды. Жақсы, Алла разы болсын. Көп нәрсені білдік. Үйдің іші қалай, бөлмелер қалай орналасу керек, сырты қалай, не қай жақта тұру керек, жаңағы көлік қай жерде тұру керек дегендей. Сұрақтар болды ғой, үй қай жағында болған дұрыс, көлігім моншам қай жағында болған дұрыс деген толық жауап ала алдыңыз ба? Енді
Жоспарыңыз қалай болды енді? Өзгерді ме? Алдық. Е, жоспарым болды әрине. Мен кішкене басқанда ойлап едім, дегенмен де жақсы. Барлық түсінікті болды. Енді ары қарай бірігіп келісімен жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Енді қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы санында үйімізді қалай дұрыс орналастыру керек, ыңғайлығы қалай болу керек осы төңірегінде білікті маманмен сұхбаттаса отырып, нақты Айдын бауырымызға көрсетуге тырыстық. Ал енді өздеріңізді осы айтылған кеңестерге амал етуге тырысыңыздар. Үйлеріңіздің оқыпты, тиянақты және өзіңіздің қалағаныңыздай болып шығуына бір септігі тиеді деп ойлаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.